Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған отбасылық сыралғы хабары. Айтар ой пікірлеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, Алталығырған қаласының коды 872-82. Мен өздеріңізді бүгінгі студия қонақтарымен таныстыра өтейін. Баян Таңатарова және де Фатих Ақынолы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы бүгінгі көтеріп отырған мәселеміз қоғамда өте өзекті болып отыр, я? Тоқал деген. Тақырыпты әңгімелесетін боламыз. Енді жалпы Баян апай айтыңызшы, жалпы тоқал алуға қалай қарайсыз? Жалпы тоқалдық институты қазір біздің қоғамда өзекті болып отырған рас өзің айтпақшы да. Мен енді жасыма қарайда, бірақ өзімнің ұстанымымда бар, мен тоқалдық институты дәл қазір Қазақстанға керек емес дүние деп ойлаймын. Не себепті? Қарсымын. Оған себеп көп. Біріншіден, тоқалдық жалпы бізде тарихымызда, дәстүрімізде бар дүние. Мысалы, 90-шы жылдары демограф ағамыз Мақаш Тәтімов, ол кісі осы мәселені көтерді. Неге көтерді? Себебі тастанды бала көбейді қоғамда, тұрмысқа шықпаған қыздар көбейді, кәдімгі 50-ге дейін. Шықпайтып, одан арда шықпайды енді олар. Одан кейін халықтың санына байланысты ол деген мәселелерді ол кісі көтеріп, көк көрпені бүлкілдету деп сол кісі бұзды қоғамды өз. Негізінде ол кісінің көтеріп отырған мәселесі мүмкін дұрыс шығар, орынды шығар, бірақ оны енді тоқалдыққа айналдырып, оны қажеттілік деп, санау қате деп есептеймін. Баян ханым, сіздің сөзіңіз аузыңызда, хабарымыз басталмай жатып, бізге хабарласып жатыр екен көрерменіміз. Көрермен, тыңдап отырмыз сізді. Алло, ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Білемін, ұстаз ба, сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Ұстаз, жаңағы екінші әйел алатын болса, бірінші әйеліне ескертіп керек, бірінші әйелдің рұқсаты керек деп, қазір көп әйелдер сөйтіп айтып жатыр ғой, бұған не дейсіздер? Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Жалпы сұрақты түсіндіңіздер ме? Қазір екінші әйел аламын десе, бірінші әйелінің рұқсаты керек. Міндетті түрде керек қойы. Соған не дейсіздер деп жатыр. Жалпы міндетті ме одан сұрау? Екеуімізге бір, бәрімізге бір. Қайсыларың жауап берсеңіз, ортақ сұрақ. Енді дініміз бойынша шариғаттың нағыз үкімінде ол жаңағы бәленің рұқсатын алты күн рұқсатын ал емес. Ең бірінші Алланың ұлықсаты, ол неке. Некесі қиылу керек, адал некемен болу керек. Және дінімізде бұған қарсы емес. Ата-баба дәстүрімізде де қарсы емес. Пайғамбарымыздың жолында да бұған жаңағы алмаңдар деп қарсы ешқандай жерде айтылмаған. Алатын болсаңдар, тең қараңдар бәріне деді. Екеуіне тең қараңдар деді. Үшеу болса, үшеуіне тең қарасын. 24 сағат уақыты болатын болса, бір күннің сол 24 сағатын еркек сол әйелдер, екі әйел болса екеуіне, үш әйел болса үшеуіне тең қарап. Аға, сөзіңіз аузыңызда, бірақ қараңыз, шариғатта осылай айтылған, бірнеше әйел алуға рұқсат деп айтылған деп соны оқып алғанда, ал тең қарау, я мысалы, оның екеуінің де жағдайын мысалы жақсылап жасау, соған аса мән бермей кеткен жоқ па қазіргі қоғамымыздағы ер азаматтар? Қазақта бір мақал бар. Енді қатты айтсақ кешірерсіздер, көтер алмайтын шоқпар басқада артқада тиіп дейді. Демек, екі әйел алып жатқан, бүкіл еркек екі әйел алып жатқан жоқ. Оның ішінде алатындар бар. Кезінде де солай, қазақтың билері, хандары, мықты-мықты азаматтарының барлығының екі әйелден болды, әйелдер болды. Үш әйелден болды, төрт әйел алғандар да болды. Одан жаман болған жоқ. Бір мақал бар. Бір қой егіз тапса, бір жусан айыр шығады дейді. Демек, Алла Тағала дүниеге келген сол пенделерінің ырыздығын, несібесін беруші ол тек қана Алла. Біз оны алып алған ейін олып бағалама, бағалмайма, қарай алама деп біреудің дүниесін санап кетеміз де. Демек, аға, сіз тоқал алуға қарсы емессіз. Қарсы емеспін. Жақтап тұрсыз. Алсын, қарасын. Баян ханым, сіз... Қалай қарайсыз сіз? Сіз жұмыссызсыз,
Мүмкін енді бизнесмен болсаңыз да, бизнесіңізді адамыңа жалақы төлеуім керек, салығыңды төлеуім керек. Жаңа айтып жатырсыз, үш әйел болса, үшеуіне бірдей жетпейді уақытыңыз сізді үш әйелге бірге қарап, бір әйелге қарап алу керек алдымен. Қалай сіз үш әйелге, сіз 24 сағатта қайсының қасына жатып шығасыз? Оның бәрінің... Енді шариғатқа не жасамаңыз сілтеме? Жатумен ғана шектелмейді деп жүрде. Ну, отыру керек, тамақ ішу керек, оның көңілін аулау керек. Уақыт бөлу керек деп айтайық. Уақытын мейірімін бөлу керек. Уақытын мейірімін бөлу керек, оларға тен қарау керек. Өйткені тен қарайым дегенін ол қалай қарайды, өзі біледі ол қалай қарайды. Тен қарағысы келсе уақыт бөлсе керек болса жұмысына 8 сағатын, 4 сағатын жұмысында істейтін шығар. Қалған уақытында да сізді дұрыс емес. Уақытын жеткізсе болды, ол қараса болды. Түсіндік, дұрыс айтасыздар. Енді қараңыздаршы, жалпы екі әйел алдық деген, бұл балалардың, жаңағы екі әйелден туған балалардың психологиясына қалай әсер етеді? Негізі, мен арғы тарихтан бір әңгіме айтайын. Менің әкемнің әкесі ел басқарған би болған адам. Мұхан деген кісі, қазір өзінің атымен аталатын тау бар, Мұхан тауы деген. Сол кісі бірінші әйел алады да, кейін екінші әйел алады. Екінші әйел алған кезде, бірінші әйелі, яғни үлкен апамыз біздің қайтет келген жас әйелге, сен жассың, мынау үлкен қонақ түсетін қара шаңырақ, сондықтан қонақтарды сен күт дейді де, қара шаңырақты босатып береді де, өзі жанынан үй тігіп алады. Сол жанындағы үйде отырып, өзі ақылшы болып, көмекші болып отырады. Сөйтіп отырады да, содан менің әкем, сол жаңағы екінші әйелінен туады бір ұл. Бірақ өкінішке орай атамыз қайтыс болып кетеді. Содан апамыз қайтеді, екі жесір бір үйде отырмайық, екі жерде отырмайық, екеуміз бірігіп бір үйде отырайық дейді де, екеуі бір үйде отырады. Бірақ атамыз не қалды? Атамыз өйткені өзінен ұрпағы, екі ұрпағы ғана болды бет, сондықтан екінші әйелді алуға себеп болды. Екінші әйелінен менің әкем туды, бірақ та ұрпақ болып қалды. Елдер айтты дейді сонда, ай Мұқанның басын қатырып несі бар, өзі кетіп болатын бір екі бірдей жесірді алтында тастап деді. Бірақ менің әкемнен біз 9 баламыз, Құдайға шүкір. Қазір сол атамыздан тарапа тұрған қазір 100 ғанша ұрпақ, 30 ғанша семья болды. Егер алмаса, онда ол қайдан болар еді. Сонда тоқал алудың түп жаңағыдай несі ұрпақ көбейту болып тұр. Бұл негізі біздің бүгінгі таңда талқылайтын мәселе емес. Бұны ата-бабамыз талқылап, бұл ата-бабамыз жаңағы бүкіл бұны жесірін қаңғытпаған, жетімін жылатпаған еліміз деп айтамыз. Бұл жай ұран болып қалды қазір. Атқарылып жатқан әңгіме жоқ, бірақ... Фатихаға жақсы рахмет, әлі оралармыз осы әңгімеге. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Сөйлей беріңіз. Мен мынау жігітке қоятын сұрағым бар еді, соны тыңдап отырсыздар ма? Тыңдап отырмыз, сөйлей беріңіз аға. Тоқал алу мәселесі бұл бұрыннан келе жатқан, біздің ата-бабамыздан келе жатқан ғой. Бірақ та тоқалдан туған бала екінші сорт болады, ойластан туған бала үшінші сорт болады. Соны түсіну керек, соны түсіну керек. Аты жөні жоқ, тоқал алу керек, не алу керек, бірдеңе алу керек деп қазақ байыса қатын алады, орыс байыса тарт алады дейді. Қазіргі заманда осы мынандайларды эфирге шығарғанға вообще дұрыс емес қой. Ол дұрыс емес, мынау дұрыс емес. Менің жасым 70-тің бесеуінде мынандай жағдайды эфирге шығарып жастарды бұзып әйелдердің қыздардың көңілінде дақ салу деген қазіргі заманда дұрыс емес. Мынау қарағым осы мен айтайын деген. Рахмет көрермен сұрағыңызға, біз сізді естідік, ой пікіріңізді тыңдадық. Енді атамыз ренжіп жатыр. Ойымен өте келісем, өте дұрыс айтып отыр. Қазір қоғамда екі әйелдің баласы тату бола ала ма деген, мысалы сіздің айтып отқаныңыз өткен ғасырдан берен, ежелден өнеге дейік, ал қазір ондай өнеге өте қиынға түседі, ана ер адамға. Қазір бұрыс айтып отырған? Біріншіден ол асырай алмайды, екіншіден қазіргі қоғамда өте қиын біздің қоғам. Мысалы, бір анадан туған төрт баланы өкімет жәрдемін көрсете алмай қиналып жатқанда, анау үш баладан, үш әйелден туған баланы қайтып оласың? Қайтып ол оқытады? Баян ханым, бірақ сөзіңіз ауызыңызда, бірақ соған қарамастан біздің жаңағы ер азаматтарымыз тоқал алып жатыр ғой.
Сол үшін біз бұл тақырыпты жаңағыдай көтеріп отырмыз. Неге алып жатыр? Кім алып жатыр? Бұрыннан алып жатыр. Бұрыннан алып та келе жатыр. Негізі жаңағы айтып жатыр да. Тек қана қалталы азаматтар алып жатыр. Ал мысалы, мен бір сөзімді айтып болайын. Қалталы азаматтар ғана алып жатыр. Ал сол қалталы азаматтарға барып тұрмыс құрып жатқан қыздардың бәрі 2-3 жас кіші олардан. Олар неге өзінің теңіне бармайды? Өйткені оның теңінде ақша жоқ, жұмыс жоқ. Сонда оған материалдық жағдайға келіп тіреліп отыр ма? Материалдық, мысалы, Абай неге айтқан өлеңінде? Жаңағы ол кезде де болған байға шыққысы келмеген. А, сонда Баян ханым, нақтылап кетейік шоу. Шал сипаған құрт шесін деп, жартастан терең суға сепіреді. Сөзіңіз ауызда, мен айта кетейін. Мына жерде нақтылап кетейікші, мысалы, екеулеріңізге ортақ сұрақ. Сонда жалпы жаңағы қалталы азаматтарға барып жатқан жас қыздарымыздың барлығына материалдық жағдай ғана керек пе? Сонда демографияны көтеру қайда қалды? Олай қарауға болмайды. Дүниеменен еш нәрсені өлшеуге болмайды. Сұрақ қойып жатқан кісінің атамыздың да пікіріне келіспеймін, себебі тоқалдан туған ұрпақ екінші сорт дейді. Абай тоқалдан туған. Оны қалай түсінеміз? Қазақтың ғұламасы Абай тоқалдан туған. Онда екінші сорт бұнда. Абай екінші сорт болса, онда біз кім біз онда? Бұл жерде бұл нәрсені біз зерттеуіміз керек. Ар жағымызда біз бұл адамның рухани байлығы, адамзаттың көзайасы деген нәрсе бұл біздің дүниемен, материалмен, бүгінгі заманмен, тақырыппен өлшенбейді. Өлшенбейді. Бірақ қараңызшы, былай мынандай сөзде бар ғой, мысалы, өзіміз сөз арасында айтып қаламыз, я, мен сонда тоқалдан тудым ба деген сияқты, жаңа кісі айтып жатқан сияқты. Ол кісі өте дұрыс айтады. Бір нәрсеге қолым жетпей жатса. Абай тоқалдан туса да, ол тоқал кім? Тоқал әртүрлі болады. Саналы, керемет адам Абайдың. Ал ананың қанымен дарыйды даналық. Міне, Абайдың анасы кім болды? Содан келді даналық Абайға. Ал енді айтып жатырмыз, иә, тоқал алғандар тек қана байлардың шаруасы, еріккендердің шаруасы дейміз, иә. Аттөбеліндей қазағымыз. Солай болып отыр қазір енді. Бұрынғы заманда әмеңгерлік мәселесі 2-ші жар, 3-ші жар, 4-ші жарға дейін еркектерге алуды жаңағы ата-бабамызда дәстүрінде жолға қойды. Себебі неге? Бір ауыл бүгін жауға шабатын болса, сол азаматтардың жауға шапқан біразы жауда мерт болатын болса, ауылда бұртып жесір қалды. Не істейді? Онда жесір болып жылап отыра берсін бе, жетім болып қаңғып кете берсін бе? Міне осы арада қайтты, оларды алды да жаңағы екінші әйелге берді, үшінші әйелге берді, сондай әмеңгерлікке де берді, сондай тақырыппен алынды. Жақсы аға, ол кезең енді бізге түсінікті ғой. Қазір аға, сөзіңіз аузыңызда жалғастыратын боламыз. Құнанбайдың да, Абайдың да әмеңгерлік қалғаны да болды, қыздай тоқал алғаны да болды. Оны тек қана ол байлығынан асып тасығаннан емес. Рахмет аға. Телефон қабылдап алайықшы, иә? Содан кейін тағы жалғастыратын боламыз. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз сізді, көрермен. Аха, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Мен өз ойымды білдірсем дегенмін, тоқал жайында. Тыңдап отырмыз. Аха. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, теледидардың дауысын басып қойып, телефонмен тілдессеңіз. Мен тоқал алу жайында, мен жерде ер азамат ағамыз құп көріп тұр. Тоқал алып, бұрынғы замандағы 20-ші ғасырдың кезіндегі жағдайды айтып отыр. Аталарымыз екі әйел алған, үш әйел, төрт әйел дейін алған деп. Қазіргі 21-ші ғасырда көрісінің көздері ашық, е, заманда оған ондай жағдай жоқ қазір. Бір әйеліне бала шағасын асыра аласын. Қазіргі ер адамдардың ондайға жағдайы жетпейді. Қос-қос әйел алып, оларға бала туғызып, асырауға қазіргілердің жағдайлары ондай. Рахмет, көрермен, түсінікті. Бір семьяның өзін асыраймын өзі. Рахмет, түсінікті, көрермен, ой пікіріңізге рахмет. Енді асырай алмай отыр, бүкіл еркектер семьясын деген сияқты тақырып айтып жатыр ғой. Көпке топырақ шашпа деген қазақта жақсы сөз бар негізі. Біздің қазақтың ер азаматтарын сондай бір бейшаралық қалғы түсіріп, асырай алмайды семьясын, бір әйелінің өзіне түзу қарай алмайды деген сияқты. Шынын айтқанда біз ер адам деген кім? Ер адам деген қазақтың дәстүр салтында болса да, әдеп ғұрпымызда болса да, ол әке. Әкесіз бала кім? Ол жетім. Жарсыз әйел кім? Еркексіз әйел. Жесір. Жесір. Сондықтан еркектердің бүкіл еңбегін жоққа шығарып, олар
семьясын асырай алмайды, қарай алмайды деген әңгімеге бұл сылтау емес. Бұл бір адам болғаннан кейін кемшіліксіз дүние болмайды. 101-1000 адамның тағдырын әкеп, бүкіл еркекке шаша салуға болмайды. Болмайды. Рахмет аға. Осы сіздің сөзіңізге тұздық болар бір сюжет көріп алайық. Экранға назар аударсаңыздар. Тоқал алу мәселесі қазіргі қоғамда жиі талқыға түседі. Пікір әртүрлі. Бірі жақтаса, енді бірі таттайды. Дегенмен, екінші әйел алу дәстүріміз де бар. Оны ешкім жоққа шығармайды. Осыған орай салтымыздың шығу тегіне тереңнен үңілсек, өмірлік тірегінен асыраушысынан айырылған әйелді қайын аға інісіне қаратқан, жесір ерден кетсе де елден кетпейді деген. Сонымен қатар, әйел адам дүниеге сәби әкеле алмаса, ат жалын тартып мінер азамат болу үшін екінші әйел алған. Және кейбір кісілер жасы жетіп отырса да, қалың малын бұлдап, жас қыздарды тоқалдыққа алған. Қазақта мұны жас ес ескеу деп атайды. Алла Тағала қасиетті Құранда былай дейді. Өздеріңе ұнаған екі әйел, үш, төрт әйел алуға сендерге рұқсат дейді. Рұқсат деп тоқтап, арғарай шартын айтады. «Ин хифтум әлла тағдилу». Егер сендер солардың арасында әділдік ет алмайтын болсаңдар, онда біреулеріңмен шектеліңдер дейді. Бір әйелмен шектеліңдер дейді. Осы аятта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның хадистерінен өнегелі өмірінен қарайтын болсақ, дінімізде бұл бұйрық емес. Екінші әйел, үшінші әйел, төртінші әйел деген бұйрық емес. Бұл тек қана рұқсат адамның еркіндегі мәселе. Яғни шариғатымызда екінші әйелге, үшінші әйелге рұқсат етіледі. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осыған бірнеше шарттар қойған. Оның ең бірінші, ең әлгісі ер адамның экономикалық, физикалық шамасы келуі міндетті. Екіншісі, оның әділдігі, мейірімділігі барлығына бірдей болу керек. Мамун Ибн Харун Арашидке, Басра қаласында бір қауым бар, олардың еркектері бір ғана әйел алады екен деген кезде, Мамун, олар еркек емес, еркекті еркек қылатын оның әйелдері, ал жоғарыдағы адамдар сүннетке және табиғи адам болмысына қайшы келгендер деген екен. Тоқал алу мәселесі заңды түрде нақтыланбаған, шариғатқа да қарсы келмейді. Яғни, екінші не үшінші рет үйленемін дегендерге ешқандай тосқауыл жоқ. Тек осы мәселеге келгенде оң шешім қабылдаған абзал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз, біз тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр, хабарласып, ой-пікірлеріңізбен бөліссеңіздер болады. Енді сюжеттен көргендей, шариғаттың өзінде төрт әйелге дейін рұқсат деп жатыр, иә? Ал жалпы оларға тең қарау керек деп жатыр да, ал қазіргі ер адамдар, тоқал алған ер адамдар теңдей қарай ала ма? Тең қарап жүр ма? Тоқалдықты жақтап отырған кісінің пікірін тыңдайық. Бұл азаматтың ісі, алған адамның ісі. Егер алып, бірінші әйелді далаға қалдырып, екінші әйелмен кететін болса, ол екі жүзділік. Былайша айтқанда сатқындық және қиянат. Ұрпақ алдындағы, ұлт алдындағы, отбасы алдындағы қиянат болып саналады. Сондықтан алсын ба, ашық алсын, дұрыс қарасын. Қазіргі таңда біздің өкінішке орай, біз мына тақырыпта талқылағаннан көрі, біз осы екінші әйел алып жатқан адамдарды ашыққа шығарып, соған заңды түрде некеге тұру талқысын жүргізіп жатса қуанар едім. Шынын айтқанда. Бірақ біз бұл тақырыпты осындай неге ұсақтап кеттік, неге осы дәуірге жетіп қалдық, мен білмеймін. Өйткені ата-баба дәстүрімізде де бұл нәрсенің барлығы қайта-қайта айта беретін емес, барлығы келе жатқан нәрсе, әрбір адам біледі, әрбір адамның, әрбіреуіміздің, өйткені біз тектілердің ұрпағымыз, тектіден текті туады, тектілік жолды қуады. Тектіден текті тумаса, тектілер қайдан шығады дейді. Тектіден текті туса, тектілік жолды қуса, онда бұған ешкім қарсы болмайды. Өйткені бұл көрініп кеткен жолын, бізге салып кеткен бабалардың жолы.
ол жолды қате деп, оның бәрін сыпырып тастап, ал енді жаңа жолды қайдан іздейміз? Бір қазақтың баласы әңгәләп дүниеге келсе қуанбаймыз ба? Біз қазір, әлхамдулла, 6 миллионнан асамыз деп Ахмет Байтұрсын айтқан сан бойынша болғанда, сол кездегі бізбен қарайлас мемлекеттердің саны қазір қайда барды? 40-50 миллионнан асып кетті. Біз қайсы санда отырмыз? Бір еркектің екі шотауы болып, екеуіне екі үш келіннен, біреуіне 5-10-нан бала болса, бір еркектің артынан 15-30 бала болса, ол жаман ба? Аха, енді қараңызшы, дұрыс қой айтып отырғаныңыз. Алайда қазір мынандай отбасылар да бар ғой. Жаңағыдай бірінші отбасының жаңағы берекесі кетіп, бірінші отбасын тастап, балаларын жылатып, жаңағы екінші әйелге кетіп жатқан біршама ер азаматтар бар ғой. Сіздің айтып отырған әңгімеңіз утопия. Ол қиял. Біздің қоғамда қазір екі әйел, үш әйелді алып, бала туғызып, боларды жеке-жеке ұйғылып асырап жеткізу өте қиын. Біздің қоғам көп әйелділікке дайын емес. Біз жаңағы дәстүрлі мемлекет емес, біз демократиялық мемлекет біз. Демократиялық мемлекет болғаннан кейін отбасы, неке, барлық заң жетілдірілген болу керек. Біздің заңдар жетілдірілмеген. Мысалы, сен екінші әйеліңмен некеге тұра алмайсың заңды жүзде. Сен бірінші әйеліңмен зағыске барып тұрып қойғасың. Екінші әйеліңмен барып, неге барасың? Мешке барып, Құдайдың алдында кешірім сұрап, некеңді қиясың. Үшінші әйелмен де солай қиясың, төртінші әйелмен. Ал енді бір жағдай болып, заңдылықтар бар, дүние мүлік бөлу, не бір деңе бөлу. Сонда сен ана екінші әйеліңе де, үшінші әйеліңе, төртінші әйеліңе де дым бере алмай қаласың. Беретін еркек бар ғой. Беретін еркектер енді біздің қоғам дайын емес. Рахмет. Беретін еркектер асырайлатын азаматтар. Баян апай, түсінікті, аға түсінікті. Телефон қабылдап алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Көрермен, сөйлей беріңіз. Құрметті Баян апа. Саламатсыз ба? Жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, Қазақстанға жаңағы әлі ерте тоқтап алуға деп. Біздің Қазақстан саны қарап отырсаңыз 9-10 миллион. Жаңа жоғарыша тастағаннан кейін ашаршылық деген соғыс деңгейін оны көбейту үшін тоқал алуымыз керек қой. Өйткені өзге ұлтқа да өзге тәнге де өзге кетіп жатып, оның дәмі қазаққа тиіп, мұсылманға тиіп, қазақ көбейтуге жетпейді ғой. Дұрыс. Көрермен, рахмет сұрағыңызға. Ұлт тағдыры мәселесі. Дұрыс. Ұлт тағдырын ойласақ, біз басқаша ойлауымыз керек. Көп әйел алып ойламауымыз керек. Артыңызды ойласаңызшы, біздің экономикалық жағдайымыз қазір енді өте нашар, қиын. Біздің қоғам дайын емес көп әйел алып, оны бәрін асырап жеткізуге. Бұл әрине, ер адамдар, мен кімді түсініп отырмын, бұл ер жігіт. Жігіттердің көзі қызда болады. Ер азаматтардың көзі жас келіншекті көргенде жаңағы үйдегі қартайған әйелін қарағысы келмей көзі жанады. Бұл кісілердің көзі кәдімгі әлгі базарға барғанда бір товарды көріп көзің жанады, алғын кеп кетеді. Ер адамдар солай полигамны дейді, енді қазақшасын білмеймін енді. Баян ханым, қазір әйелдерге жүгіргісі кеп тұрады. Жалпы, Баян ханым, көп-көп рахмет. Қазір біз жалпы ер азаматтардың көзі жас қыздарда ма екен, жарнамадан кейін білеміз. Экраннан алыстамаңыздар. Қазір бізде жарнама. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңағы сұрағымызға қайта оралсақ, Фатихаға енді айтыңызшы, жалпы ер азаматтардың көзі жаңағы жас қыздарда ма? Баян ханым айтпақшы. Әрине жас қыздарда. Бүкіл еркектерге тағы да қайталап айтам, топырақ шашып, олар зинақорлар, олар жас қыздарға қызығушылар деген сияқты көзқарастан аулақ болуымыз керек. Жоқ, зинақор деген жоқпын мен сізге. Ер адамның жаратылысы солай. Көзімен қараса, зинаның әртүрі болады. Денемен жасайтын, қолымен жасайтын, көзбен жасайтын. Демек ол қызға неге қарайды? Қараса, онда демек сол өздері бір күнә кетіп жатыр. Демек қиянат кетіп жатыр. Неге қызығып қарайды? Ол біреудің өкілеген қызы. Неге қарайды? Демек
оған қарауға себеп болып тұрған шығар. Оған екінші әйел керек болып тұрған шығар. Оны әйел, бірінші әйел нағып түсінбейді оны. Бірінші әйел оны еркекті... Неге түсінбейді? Бірінші әйел. Еркекті сөйтіп, еркегін Құдай қосқан қосаған көрінгенге телмеңдеткенше алып берсін. Неге алып беру керек ол? Ол алып берсін. Ол өзінің күйеуі ғой. Ол күйеуін неге біреудің қойнына салу керек? Мен түсінбеймін. Еркегі күнде екі күннің бірінде сыртқа қонбайтын болсын, үйінде жүретін болсын, бір күні ана үйде, бір күні мына үйде жүрсе жақсы емес. Ойбай, керемет, ойбай, керемет өмір ғой мынау. Иә. Ол дұрыс емес ол. Қарасы сол көзбен қарайды. Ол дұрыс емес. Фатихаға айтыңызшы, жаңа басында қайталап кеткен болатын, ер азамат екінші әйел алды делік, иә? Ал балалардың психологиясына бұл қалай әсер етеді? Сол тақырыпқа мен бағана келіп жатқанда әңгімеміздің отбасындағы. Ал енді айтатын болсақ, көз арасында тұрса, біз бағана айттым ғой, екі ападан туған бала. Жоқ, дұрыс қой. Қазір заман басқа. Қазіргі жағдайды айтып өтсеңіз. Қазіргі таңда да оның тәрбие тал бесіктен басталады. Ал қазіргі балалар жаңағыдай әкесін, әйелі тұрмақ, баласы әкесін ешкіммен бөліскісі келмейді. Егерде біз өзімшілдік деген әңгімеге кететін болсақ, егер өзімшілдік деген әңгімеге кететін болсақ, көрсе қызарлыққа кететін болсақ, онда көзайымыз тараяды біздің. Біздің дүние құмарлығымыз кетеді де, адами қасиетіміз артта қалады. Рухани құндылығымыз артта қалады. Осының барлығы жойылғаннан кейін қайтеді? Адам аш көзге айланады. Өзі аш көзге айланады. Баласы аш көзге айланады. Бүкіл дүние менде болсын дейді. Біреудің озғанын көре алмайды. Тозып кетсе тозғанына бере алмайды. Біз осындай халге түсіп алып содан кейін айтамыз, біз бейшарамыз, біз нашармыз. Бізді біреу жақсы қып бермейді. Біз ата-бабамыздың тегінен тартып, сол тектілікті сақтап, қанымыздың, рухымыздың тазалығын сақтамасақ, бізді біреу жақсы қып, бізді біреу көтеріп берейін деп отырған жоқ. Бізді лақтырайын деп отыр көресіңге басқалар. Өйткені сондықтан біз ұлт болдық па? Қазақ деген ел болдық па? Ата дәстүріміз бар ма? Тіліміз, дініміз бар ма? Діліміз бар ма? Біз оны ұстауға, біз оны дамытуға, біз оны сақтауға міндеттіміз. Рахмет Фатихаға. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз көрермен. Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Мен қоян деген мақал деген тақырыпты қозғап кеткен бұл енді не ең алмайтын, не әйел деген алмайтын бір үлкен тақырып қой. Десе де енді менің айтып кетейін дегенім мынау дініміз ислам дініміз тұрып болғаннан кейін бізге бұл тың тақырып бір жаңалық емес деп ойлаймын. Бұл енді ата бабаларымыздан келе жатқан жол болғаннан кейін ата бабаларымыз демей ақ қояды. Бүгінгі күнді айтатын болсақ өзіміздің алдымызда жүрген ағаларымыз қалып жатқан көзіміз көріп құлағымыз естіп жүр. Сондықтан да бұл енді бір тың тақырып емес. Еркекті біріншіден ерден кию үшін, екіншіден жаңағы қазақтың қарасөздері шетел асып кеткен үшін, үшіншіден қазақтың қанын үшін қоғалғалу керек деген өзімнің идеям айтқым келді. Мынау отырған азаматты қолдағым келеді. Рахмет. Көрермен, рахмет. Қай жерден хабарласып отырсыз? Мен Алматы облысынан хабарласып отырмын. Рахмет хабарласқаныңызға. Шынымен де осы жаңағы шетелге кетпес үшін деген әңгімені айтып қалды ғой. Шетелге кеткен бір қыздың тағдырын естідім. Өзі арнайы жазыпты. Содан оқыдым, сонда айтады да, соған айтып жатыр, барлығы жазып жатыр да, сен неменеге шетелге кетесің, сен неменеге бай табылмады ма, бәлені түген десе айтады. Ей, қазақтың жігіттері дейді. Сендерге мені бірінші әйел қып ал демей-ақ қояйын, екінші әйел қып алсаң да келісер едім ғой. Қайсың мені алдың дейді. Мен басқа ұлтқа кетудегі себебім дейді. Мен отбасының еркектің мейірімін қаладым дейді. Қалағаннан кейін мен мәжбүр болдым басқа ұлтқа тиюге дейді. Өйткені сендер алынмадыңдар дейді. Сендердің қолдарыңнан келмеді дейді. Біздің азаматтарымызға осындай сын келіп жатыр. Сондықтан біз азаматтар ойлануымыз керек. Қазақтың азаматтары ойлануымыз керек. Рахмет. Дәл қазір бір сюжет көріп алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Тоқал. Бұл сөздің қазіргі қоғамда әйелдердің құлағына түрпі де тиетіні рас. Бұл әлі де қызу талқыланып келе жатқан тақырып. Адамды заманы билейді демекші, қазіргі адамдардың көзқарасы да өзгерген. Бұрындары бұл қалыпты дүние болса, қазір дау-дамайсыз шешілмейтін мәселе. Мүмкін соңы түсініспеушілік пен берекесіздікке әкелетіндей көрінгендіктен болар. Сонда ер адамдардың тоқал алуына не себеп? Тоқал алуға қалайда қарсымын. Өйткені тоқал деген мына біздің осы Қазақстанымызға, өзіміздің елімізге, мысалы ол да бала туады, тоқал алса. Жәрет басында тату болар. Аяғында ананың баласы, мынаның баласы. Бәрібір біріне бірі қарсы шығады әке. Ол қарама қарсы қайшылық ол. Мысалы мен, біреу айтады ғой, мысалы
сен кімнен тудың, тоқалдан тудың ба дейді ғой, мысал айтса. Біздің қазақтар енді ол білмеймін. Қазір тату тұра ма, тату тұра ала ма тоқалмен алғанда. Не кеш тату тұра алмайтын сияқты. Өйткені біздің көбісі енді біраз жарайды, басында мүмкін разрешение берер. Жарайды, үйлендер. Сосын кей балалар ұрса бастайды, өсе бастайды, ананың баласы өседі, ананың баласы өседі. Сен тоқалдан туғасың, мысалы ұрса айтады оны біздатына. Сонда қалай болады? Вот айтшы жаным. Сонда ол уже не істерін білмейді. Еркек сонда еркектің басы қатады. Не әне еліне келемайды, не мына елін жөндеп сөйлеп, өзіне қарата алмайды, не әйел екеуі таласады, ақыры, енді ақыры көбісі ажырасады ол шын. Кейінгі жастар үшін тоқал алуы әдеттен тыс құбылыс. Оның қабылдануы да оңай емес. Қызғаныш сезімінің тууы да орынды. Ер адам тоқал аламын десе, демек бірінші отбасына, балаларына, некелі жарына деген көңілдің шынайы болмағаны ма? Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Жадырап отам, бүгін тоқал туралы әңгіме көтеріліп отыр екен. Мен қазір кеште қосылып қалдым. Жігіттің шет жағасын естіп қалдым, тоқал туралы жақтап отырған. Мен қарсымын. Айналайын балам, анау әпкен қарындастарың бар, апайларың бар, қыздарың бар, сол біреуі бар тоқал болып отырса қарайсыз. Ол дұрыс емес қой, сонеге мына тоқалды кім алады? На халява дейді ғой орыстар. Көлденен тапқан, еңбексіз тапқан, ана қалталарын ақшалары сыймай жатқан, солар жаңағындай тоқал алады. Ана 17 тоқалға дейін атын айтпай қой, 17 тоқалға дейін біздің қазақтың қыздарын шырылдатып отырып, тоқал қылып жатыр. Сонеге мынау шегіртке деп ана да бір неде дұрыс айтып отыр. Айқын Төлепберген деген не жетпей бара жатыр. Бірінші әйел баласы у батыр, екінші әйелді екінші жұлдыз дей ма, соны тағы да бала жаңа туғызып жатыр. Егер әйелі бала тумай жатса, онда тоқал алуына болатын деді. Мен ойлаймын, Айқын Төлепберген қалтасының ақшасы көп, соны кейін естіріп, жаңағыдай не істерін білмейді. Бұл жастарға қандай үлгі, қандай өнеге? Мына кейінгі жастардың көздерін ашып, оланда жақсы тәрбиеге, жақсы нелерге үйрету керек қой. Сол мен сол көзқарастарыңыз қалай, мен сонда тағы да көп айтатын не бар, уақыт алмай ақ қояйын. Раушан апа, көп-көп рахмет хабарласқаныңызға. Көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіз аға. Енді жаңа мына жақта сюжетте де айтып жатыр, тоқалдан туған деп. Біздің қазақ елінен егемендігіміз кеткен кезде, басымыздан билік кеткен кезде, біздің көп деген салт дәстүрімізді, әдет ғұрпымызды, керек болса тілімізді, керек болса ұлтымыздың бәрін жоққа шығарып жүрген сонда бір жағдайларда болдық біз. Сол кезде біздің өнегелі сөздерімізді кері айландырып жіберді қайтадан. Тоқал тоқты жейді, бәйбіше боқты жейді, екі сиыр айран, екі қатын ойран деген сияқты жаңа сондай бір бізді жеуге, біздің рухымызды тонатуға арналған сондай бір сөздерді, мақалдарды ойдан құрастырып шығарып жіберді бәрін. Бұл дұрыс емес. Менде бір сұрақ бар, сізге бір сұрақ қойыңызшы. Ал енді жаңа айтып жатыр, сіздің қарындасыңыз жоқ па, қыздарыңыз жоқ па, олардың әпкелеріңіз жоқ па, олардың тоқал болуға қалай қарайсың деп жатыр ғой. Негізі өз жерде адамның бақыты орынмен өлшенбейді бірінші. Адамның бақыты оның рухани байлығы, оның бірінші болғаны, екінші болғаны мен өлшенбейді. Бейне жаңағы адамдардың бұрынғы замандағы хандардың осында бірінші хан болды, екінші хан болды, ана бірінші хан ондай болған, екінші мындай болған. Бәрібір хан ғой деп. Бір хан ба, хан атағын берді ме, хан ол хан. Сол сияқты ол бірінші бола ма, екінші бола ма, бір еркектің бақытты жары болса болды. Бақытты жары болса болды. Ертең көзінен жас, мұрнынан боқ ағып біреуге барып бірінші әйел болып ит көрмегенді көргенше қадірлейтін бір еркектің екінші әйелі бола ма, үшінші әйелі бола ма, бірінші әйелі бола ма, бақытты болса болды. Рахмет аға, сонда сіз қарсы емессіз? Қарсы емеспін. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ.
Көрермен, сіз тікелей эфирде, сіз біз сізді тыңдап отырмыз. Кеша, кеша. Саламатсыз ба? Сәлеметті. Ана отыр ғой бір әйел адам. Енді оның күйеуі болғаннан кейін ол басқа мен өзі бөліскісі келмейді. Мысалы жаңа айтып жатыр ғой. Қаншама қыздар мысалы басқа ұлтқа, басқа неге тұрмысқа шығып, тұрмысқа шыға алмай жүргендер де бар. Оның үстіне тағы да бір мына жаңа тоқалмен бәйбішеден туады дейді ғой. Тоқалмен бәйбішеден туған екеуінің арасында бәсекелестік болады да. Бәсекелестік бар жерде не болады жаңағы адамдарда жаңағы өлшеу болады алдыға деген. Мысалы айтады, көбі мына тоқалдан шыққандар сондай ақылды керемет болады. Өйткені бәсекелестік бар ғой, соны жаңағы әке екеуін тәрбиелейді екі баласын, екі әйелден туған. Анасыздың айтып отырған, ой балалар ертең ырың жырың болады дейді, ол тәрбие бере алмаған анасаған, ырың жырың болады. Жаңағы өзі жақсы айтып отыр мына інім отырған. Сондықтан сыртқа кетпеу үшін, байсыз қалмау үшін жаңағы қыздар рұқсат беру керек дейсіз ғой. Өздері киіп алған жаңа бір апа айтты, ойбай ол дұрыс емес дейді. Ол апанікі де мысалы өзінің байы ғой, ешкімнен өзі кемейді. Сонда қыздар көп, мысалы қыздар далада кім көрінгізге киіп көріп кіреді ме? Жаңағы бауырым айтып рахмет аға. Көрермен рахмет ой пікіріңізге. Баян ханым, енді мен мына сұрақ берген кісінің сөзімен келіспеймін. Қыздарымыз енді өлема дегенге келтіріп жатыр ғой. Сонда біздің не жігіттеріміз біреуін махаббатпен алады, екіншісін жай сезіммен алады, үшіншісін сезіміңіз қала ма, қалмай ма? Қалады ғой. Онда сіз көрсе қызар болдыңыз ғой. Жоқ, көрсе қызарлаймыз. Барлығына тең қарайды. Тоқал, көп тоқал, көп әйел алғандар нағыз көрсе қызар еркектер. Әйел көрсе бітті, мынаны мен аламын, бітті анау менікі. Ол көрсе қызарлық. Көрсе қызарлық ана сол тек қана бір күйеуін ұстап сіз де көрсе қызарсыз сондай. Күйеуін ұстап алып қана болды, ол күйеуім не қылса оғысын, қыдырса қыдыра ма, басқа қылса, әйтеуір менімен ғана болса болды көз алдымда. Басқа жаққа барған соң менің көз алдымда не істесін оны істесін, тек қана бір күйеу болу үшін. Жоқ, ол күйеу былай істеу керек менімше. Мысалы олай айту керек. Айналайын әйелім, мен сені жақсы көріп 30-40 жыл болдым. Рахмет саған, менің саған деген сезімім таусылды. Маған жаңа леп керек, жаңа сезім керек. Кел екеуміз ажырасайық. Заңды түрде сен маған бостандық бер. Балаларыңды жеткіздім. Болмаса мен саған ақша не үй не жаңағы мен кетейін ана ұнатқана. Жарайды, мен рұқсат беремін, ол кетеді. Екіншісінен де біраз ер адам көрсе қызар ғой. Дұрыс айтасыз, Баян ханым. Тағы бір қоңырауды қабылдап алайық, жалғастырамыз. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме, кеш жарық. Саламатсыз ба? Кеш жарық. Сәлеметсіздер, кеш жарық. Кеш жарық. Бүгінгі тақырыпқа байланысты өз ойымды айтайын деп едім мен. Жақсы, тыңдап отырмыз. Иә, мына апайды мен өте қолдап отырмын. Ал мына кісі қазақтың салт дәстүрінде ешқандай да тоқал алу деген болмаған. Тоқалды жесір қалғанда оны ағайынына аттастырған. Егер қазіргі ер адамдар ренжімесін, тоқал алмақтыр ғой, бірінші әйелін қарсы отырған азаматтар аз. Бірінші баласын жылатып тастап кетеді, тоқал алғанда бірінші әйелін көрместей қылады. Мен өзім, менің атам тоқал алған кісі, мына қайынатам, олардың балалары екеуі екі жақта татулық, ауыз бірлік деген жоқ оларда ешқандай. Бала тәрбиесінен өте ақсап отырған заман қазір. Бала тәрбиесіне ер адамдар көңіл бөлмейді, көп көңіл бөлмейді. Ал қазір үш әйел алсын, төрт әйел алсын деген өзінің қызы болса деп айтып жатыр ғой жаңа. Соның терінінен ойланса, даже мен ағаш атам, бес баламен қалған әйел алмаған. Мына балаларымды жаутаңдатып, кімнің қолына қаратам деп. Мейірімі бар адамдар азайып бара жатқандығы ма заманда, соны мен білмеймін. Ал өзінің туған ағамда бес баламен қалған, ол балаларымды жетімсіретпен біреудің қолына қаратпаймын деп алған әйелдер не істейді? Баланды анаған бер, мынаған бір дер дейді. Ондай өмір болғаннан кейін неше түрлі жағдай болып жатады. Көрермен, түсінікті ойыңызға рахмет. Бүгін тоқал алуға ешкімді мынандай мәжбүр етпесе, ертең еркекте шығар, мен қатын тастап тоқал аламын, тоқал аламын деп. Рахмет көрермен сұрағыңызға. Бұл жерде рахмет көрермен. Көрерменіміз айтып жатыр ғой, қатынын тастап тоқал алу деп.
қатынын тастап тоқалалы жатты, баян апайымыз айтып жатыр, ажырасады да тоқалалы деген сияқты. Ажырассын да алсын дейді, болмаса сезім қалмауы. Фатихаға, тыңдаңыздаршы мені, көріп отқан біздің көрерменіміз ер азаматтар бар ғой, соларға бір айтып өтіңізші, мүмкін олар түсінбей жатқан шығар. Қараңыз, енді жаңағы қазақтың дәстүрінде тоқалалу деген мүлдем болмаған деп жатыр да, негізі. Сөйтіп айтып жатыр ғой енді көрерменіміз, бірақ негізі тарихты білу керек, оқу керек, қазір адамның көзқарасының кең заманы, интернет дамыған заман. Басқа жақтан емес, анау айтты, мынау айтты емес, дәлел фактімен тұрған кітаптардан алып оқысын, болмаса интернеттен қарайсасын. Жоқ, салтымызда бар ғой ол. Біздің Абай, қазағымыздың ғұламасы, қазағымыздың тұлғасы. Тоқал алу дәстүрде жоқ болса, Абайдың бірінші әйелі Ділда, екінші әйелі Айгерім. Онда жоқ болса, ол қайдан шыға келді? Үшінші әйеліне әмеңгерлік қалды. Інісі Оспан қайтыс болды, соны әмеңгерлік қалды. Сондықтан бұны жоққа шығарып, мүлдем жоқ деуге болмайды. Жаңағы тастай салып алу деген ол тастап алғандар ол тоқал емес ол. Түсінікті. Біздің көрермендеріміз бүгін ерекше белсенділік танытып жатыр екен. Тағы хабарласқан көрерменіміз бар. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Қалауыңды сұртын алып тұрса, қалауын қыздарды кілімден сұрып тұрады. Сол үшін де заматтар құсатып тұрған қаламыз, әуедері құсатып тұрады. Рахмет, көрермен. Біздің хабарға жалпы қатысты емес сұрақ қойып жатыр, қалаулым хабарын алып тастасаңыздар деген сияқты. Ол біздің арнада емес, сол үшін біз бұл сұраққа жауап бере алмаймыз. Ал жалпы енді Баян ханым, режиссерлер айтып жатыр, тағы да телефон бар екен, тыңдап алсақ, көрермен. Тыңдап отырмыз сізді? Сұрақ қойын деп едім. Тыңдап отырмыз. Сөйлей беріңіз, саламатсыз ба? Мен мына азаматқа сұрақ қойын деп едім. Мына Фатих деген мырзаға. Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Қоя беріңіз, тыңдап отырмыз. Бұл қазір өзі басында, өз отбасында осы мәселе қалай талқыланып жатыр екен, өз отбасындағы азаматтар қалай қарайды екен. Көрермен, рахмет, түсінікті сұрағыңыз. Енді көрерменіміз айтып жатыр, жалпы сіздің отбасыңызда, сіздің жаңағы әйеліңіз, келіншегіңіз қалай қарайды бұл жағдайға? Біздің қазақ шіркін дәнішпен ғой. Кеңесі пішкен тон келте болмайды деді. Иә? Осақ сөзбен бүкіл өмірімізді біздің философиялық жолмен дәлелдеп бізге ақыл кеңес берді негізі түсінген адам үшін. Түсінген баған адам үшін ол бір жай сөз болып қалып жатқан шығар, бірақ біз отбасымызда кеңестік бұл тақырыпта. Менің жұбайым қарсы емес. Бұйырса мен алуға дайынмын. Бірақ Құдай тағаланың бұйыртуы біледі. Құдайдан бұйрықсыз мен үйтем бүйтем дегенмен біздің ертеңгі тағдырымызда, бір сағаттан кейінгі тағдырымызда тек қана бір Алла біледі. Сондықтан Алла нәсіп етсе, біздің менің отбасым қосылады, мен алуға ниеттімін. Жақсы, тағы да бір телефон бар екен бізге. Көрермен, тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен айтына передачаны көріп таңғалып отырмын. Тоқал деген ол не нәрсе, тым жақсы отырған үйдің разорларын бұзып, ол қаттақ можына абсурдық қыздар. Мысал, төрт баласы бар, бес баласы бар, екі баласы бар. Қалай ол біреуге күйеуге тиетті, оның несін, семьясын бұзады. Сіздер оған қалай деп қарайсыздар. Көрермен, рахмет сұрағыңызға, түсінікті. Енді жалпы бүгін хабарласқан көрермендеріміз көп болды, барлығына қызық болып жатқан сияқты бұл тақырып. Жалпы енді қызық деп айтып жатырмыз, қызық емес қой, бұл өзекті мәселе болып тұр. Қазір әрбір отбасының жаңағы отбасында бар нәрсе сияқты бұл менің ойымша. Таңғалатын нәрсе емес, қызық емес. Жалпы енді бір-екі ауыз сөзбен қорытындыласақ хабарымызды. Енді қорытындылайтын болсақ, баяғы заманда билерден кейінгі орында тұратын үкірдай тәйжі деген адамдар болады. Билерден кейін орында. Сонда бір үкірдай қартайып, қартайған шағында төртінші әйел алып, содан кейін ауырып қалған екен. Ауырып қалған кезде қалым сұрап тағы да бір үкірдай келсе, қалыңыз қалай үкірдай, үкірдай десе, қал бәсен қатын әсем деген екен. Сонда бәсені қалай, әсемі қалай дегенде айтқан екен.
Бірінші әйел еркекке бал. Екінші әйел азаматтарға дәл. Үшінші әйел чамасы жоқ еркекке сәл. Ал төртінші әйел қартайып қалған адамдар үшін онда хайуан мал деген екен. Сондықтан жігіттерге азаматтарға айтатын әл қуаттары бар кезде, күш қуаттары бар кезде, қолындағы асырайтын өзіне сенетін сенімі, иманы кәміл азаматтарға қашанда қазақтың саны үшін деп ойласа, ұлттың тағдырын ойласа, екінші әйел алсын деймін. Түсінікті, рахмет сізге. Баян ханым, сіз қысқада нұсқада. Қыздарға айтамын, тоқал болып тұрмысқа шықпаңдар. Бір мүшел, екі мүшел, ол ертеңгіні қартаяды. Сен жарқырап әйел кемеліне келетін жаста, сен ана шалың бүктетіліп жатады. Оның қажеті жоқ саған ондай күйеудің. Тоқалдыққа шықпаңдар қыздар, өзің қатарыңа шығыңдар. Студиямызға келіп, осындай әңгіме құрғандарыңызға көптен көп рахмет. Енді біздің айтарымыз жалпы көріп отқан көрермендерімізге әр адам өз санасы мен жағдайына байланысты өзі бізден, біздің бүгінгі хабардан алар деп ойлаймыз керегін. Қымбатты көрермен, сау болыңыздар. Келесі кездескенше аман болыңыздар.